Қолдан ұшқан бақытым. Мен 1988 жылы Қарақалпақстан жерінде шағын отбасында дүниеге келдім. Отбасымызда әке-шешем, әпкем және менен кейінгі сіңліммен 5 жан едік. Әкем өте момын, 5 саусағынан өнер тамған ұста болатын. Қақ соқпен шаруасы жоқ. Өз жұмысын істеп, демалыстарда ащы судан ұрттап қойып, ешкімге зиянын тигізбей, өзімен өзі жүре беретін. Алланың керісінше долы мінезді, адуын кісі. Осы мінезіне сай анам әу бастан-ақ отбасымызда матриархатты орнатқан екен. Әкем тек табыс тауып әкеледі, ал анам оны жаратып, отбасылық мәселелердің барлығын ақылдаса келе өзі шешім қабылдайтын. Тұрмыстық жағдайымыз төмендеу болатын, жалғыз табыс табатын әкем еді. Ал анам ешқашан жұмыс істеп көрмеген. Мектеп бітіре салысымен-ақ әкеме тұрмысқа шығып кеткен. Содан бері үй шаруасын жасап, бізді дүниеге әкеліп, бағып-қағып өсіріп отырған. Тек арасындағы әйтеуір тігіс тігіп, аздап тиын-тебен табатыны бар еді. Анамның жолын қуып, әпкем де мектепті бітіре салып, көрші ауылға тұрмысқа шығып кетті. Әпкемнен кейін ізінше мен де мектепті бітірдім. Отбасымыздың тұрмыстық жағдайына қарап, жоғары білім алу жайлы сөз де қозғамадым. Анам болса, байға тей, болмаса жұмыс деп, ақша тап деп мені көкөніс сататын базарға бір құрбысының жанына көмекші етіп жіберді. Сөйтіп ересек өмірге қадам баса салып ақ ауыр еңбекке жегілдім. Күнде әте шақырғанда оянып, бетімді шала-шарпы жуып, бір кесе шай ішсем, ішпесем түске қарай жұмыста бір-ақ ішетінмін. Бара салып қап-қап жеміспен картоп, пиязы сорттап, пакеттерге саламын. Шірік-мірігін қоқысқа жібересің. Укроп, петрушка секілді көктерді біркелкі бума етіп, жіппен орап, сатылымға шығарасын. Осылай таңертеңнен қара кешке дейін суық складта салпаңдап жүресің де қоясың. Әкем секілді мен де бар тапқанымды шашауын шығармай үйге әкеліп, анамның алақанына салатынмын. Сөйтіп, 2005 жылы туған туыс ауылдастарымыз Қазақстанға үдере көше бастады. Ойбай елге қоныс аударып, келіп жатқан оралман қазақтарға қомақты түрде қаражат беріп, квота бөліп, азаматтық беріп жатыр екен. Ол жақта тұрмыс жағдай жақсы екен, барып, бар жағдайыңды жасап аласың деп айтып жатқан соң, анамның құлағы елеңдеп, әй қожабай, үйді сатуға қоямыз, ар жақ бер жағыңды жинай бер, мен құжаттарымызды реттестірейін деп әкеме бұйрықты берді де, өзі шұғыл іске кірісіп кетпек болып ауданға кетті. Қазақстанға көшетімізге сіңілім екеумізде қатты қуандық. Ол жаққа елге барсақ бүкіл өміріміз өзгеріп, болашағымыз жарық болатын секілді. Іштей көкірегімді керемет бір сезім кернеді. Әкем мен сіңілім үшеуміз 3 бөлмелі кішкентай үйіміздің айналасын жинастырып, қажет деген дүниелерімізді буып түйе бастадық. Алайда сатылымға қойған үйіміз тез арада сұраған бағамызға өте қоймады. Әкем анама, бәтес, үйді сатуға асықпайықта кім біледі? Ертеңгі күні ол жаққа барғанда бізді құшақ жая қарсы алып, қолымызға үй алыңдар деп қомақты ақша ұстата қоятындарына аса сенімді емеспіз. Екі ортада үйсіз-күйсіз қаңғырып қалмаймыз ба деп. Сенімсіз түрмен қарап еді анам. Әй қойш, сен де бір мүләйімси бермей. Жұртпен бірге көреміз де, осылай отыра береміз бе? Анау Күләйша кеткелі 3 ай болды емес пе? Квотасын алып сол жақтан жер алыпты. Енді артынан ұлдары барып, үлкен үй сап жатыр екен. Ортаншы баласы машина алып, такси болып жұмыс істеп жүр екен. Келіні сол жаққа барып босанған екен, тәп-тәуір жүргек пұлмен ай сайын пособиясын алып отыр екен. Мына қыздардың да болашағын ойлайықта, мұнда өзбекке құл болғанша. Сонда барып өз елімізде сұлтандай болып өмір сүрмейміз бе? Болды, үй сатылмаса да құлттап кете береміз. Сол жақтан пәтер жалдап тұра-тұрамыз. Кейін клиент болса үйді сатып жер аламыз. Квота алып, бізде үлкен үй тұрғызып аламыз деп кесіп айтты. Анам осыны айтып жатқанда бетіне қан жүгіріп, құдды бір сонда барып барлығын жайғастырып қойғандай еді. Әкем басын қасылап отырды да, қой, олай болса мен ұстаханадағы заттарымды жинастырайын деп орнынан тұрып, сарай жаққа қарай беттеді. Арада біраз уақыт өткеннен кейін нағашы жұртымызға еріп, буынып-түйініп бізде Қазақстанға қоныс аударып келдік. Алматы облысы Қарасай ауданына қарасты үлкен селоға келіп, нағашы тәтеміздің отбасымен бірге иесіз шағын үйді жалдап жайғасып алдық. Мұнда бір жақтан көшіп келгендер көп екен. Өзімді Алматыға емес, Қарақалпақстандағы басқа бір ауылға келгендей сезіндім. Нағашы тәтем мен атанам күнде құжаттарын жөндеу үшін, азаматтықпен квота алу үшін құжат тапсырамыз деп анда да мұнда да кетеді. Ал сіңілім осындағы жергілікті мектепке барады. Мен де қарап отырмайын деп жан-жағымда айнала шолып қарай бастадым.
бір жұмыс тауып алсам екен деп, өзіміз секілді көрші оралман қыз-келіншектермен танысып, сұраса бастадым. Сөйтіп, 2 жеті өткеннен кейін сондағы жергілікті жағдайы жақсы бір отбасына үй тазалаушы болып жұмысқа жалдандым. Жұмыс беруші келіншек Мадина маған: «Жансая, сендер жақтан келгендер үй тіршілігіне пысық болады екен. Сенің алдында істеген жас келіншек те үй тіршілігімен қара жұмыстан қашпайтын, өте пысық еді. Бар шаруаны жылдам әрі тыңғылықты орындайтын. Аяғы ауырлаған соң амалсыз кетуіне тура келді. Сен де сондай өзіңе адал, пысық болады деген үмітпен жұмысқа алып жатырмын. Мені жерге қаратпа» деп күліп қойды да жұмыс қалды. Жап-жақсы айлық беруге уәде етті. Содан анам айтып едім, анам қарсы болмады, керісінше қуанып кетті. «Жансая, квота алғанша жұмыс істегенің жақсы. Құжат жөндеуге де біраз қаражат қажет болады. Істей бер» деді де артынан: «Сүмірейіп жүре бермей жан-жағыңа қарай жүр. Жергілікті отбасында жұмыс істейтін болсаң, солардың таныс туыстарына көз қырыңды сала жүр. Болашағыңды ойла. Тек осы жердің жігітіне, жағдайы тәуір отбасына тұрмысқа шығуға тырыс» деп нақтылап тұрып айтты. Мен шынымды айтсам, тұрмысқа шығу жайлы көп ойлай бермейтінмін. Өйткені әпкеме қарайтынмын да, бұлай күйеуге шыққанша шықпағаным дұрыс-ау деп ойланып қалатынмын. Әпкем бақытсыз еді, жездем көп ішетін. Ішіп алғанда әпкемді еш себепсіз ұрады екен. 2 рет беті көгеріп баласымен жылап келгенде анам: «Өзің байсырап тиіп алған күйеуің, сендерді мен қосқан жоқпын, шыдайсың енді» деп қайтарып жіберген. Сонда әпкеме қатты жаным ашып жылап едім. Содан бері ер адамдардың барлығы жездем секілді көрінетін. Мектеп қабырғасында жүргенімде мінезім бұйығы болып өстім, бірақ өте реңдедім. Сыныптағы ұлдардың көпшілігі дос болайық деп сөз салғандарында қашатымын. Өйткені отбасылық жағдайымыздың төмендігінен қысылатымын. Бірең-сараң ғана достарым бар еді. Соның бірі Айсара атты жалғыз құрбым болатын. Сонымен ғана сырласатынмын. Ол да болса ауылда қалып қойды. Сөйтіп келгенімізге 2 аптаға жуықтаған уақытта Мадинаның үйіне үй қызметшісі болып жұмысқа шықтым. Аптасына 3 рет барып, 2 қабатты үйдің жылан жылағанда етіп тазалап кететінмін. Мадина орталықтағы базарда 2-3 дүңгіршегі бар. Шетелден әйелдер киім-кешегін әкеліп сататын. Жолдасы қалада банкте бір бөлімнің басқарушысы екен. Үлкен қызы студент, одан кейінгі ұлы жоғары сыныпта оқитын. Ал кенже қыздары балабақшаға баратын. Кейде Мадина осы кенже қызын бақшадан алып келші, қосымша ақыңды төлеймін деген соң, қолы тимей жатқан кездерінде алып келіп, ол келгенше ұлы екеуіне кешкі астарын беріп қарап отыратынмын. Әрине, мұным үшін қосымша ақы төлейтін. Сөйтіп көлігімен үйге дейін жеткізіп салатын. Біздің жалғалған үйіміз Мадинаның үйіне алыс емес, бір ауылда көшенің бас жағында болатын. Бір күні әдеттегідей жұмыстан шығып, көшенің бойында жаяу келе жатыр едім. Жаныма әдемі көлік мінген бір жігіт тоқтай қалып: «Қарындас, жаяулатып қайда барасыз? Отырыңыз, баратын жеріңізге жеткізіп салайын» деді. Еңкейіп қарасам, өте келісті, жүзі жылы жігіт екен. Әдетте өте сақ едім. Қырындаған бейтаныс жігіттерге қабағымды түйіп жандарынан өте шығатынмын. Ал мына жігітке өйте алмадым. Жымия қарап отырған жігіттің көлігіне қалай отырғанымды да білмеймін. Белгісіз бір күштің әсерімен алдыңғы орындыққа жанына жайғастым. Отыра салбақ танысып алдық. Бұл жігіттің есімі Серік екен. Осы ауылда туып өскен ұлы жүздің жігіті. Қалада Алматыда жұмыс істеп, сонда пәтерде тұрады екен. Мұнда ата-анасына келіп тұрады. Ол мені үйге дейін апарып салайын деп өтінген соң келістім. Өзім де аздап шаршап тұр едім. Жеткізіп салғанына қуанып қалдым. Сөйтіп, екеуміз жол бойы танысып, әңгімелесіп келдік. Үйге жеткен соң Жаник дос болып кездесіп әңгімелесіп тұрсақ, қалай қарайсың дегенде қызарақтап ұяла келістім. Мені Жаникті беркелетті сөйлегені қатты ұнап қалды. Бала кезімнен ата-анамнан жылы сөзді көп ести бермейтіндіктен бе жүрегім елжіреп қалды. Сөйтіп Мадинаның үйіне барған сайын көшеде жан-жағыма алаңдап Серікті іздейтін болдым. Серік Мадинаның үйінен 4 үй ғана ары тұрады екен, бірақ қанша көргім келгенмен Серік көзіме түспеді. Ол кездері ұялы телефон деген енді ғана шығып жатқан. Сонда да оны қолы жететіндер ұстайтын. Қолдан ұшқан бақытым, 2 бөлім. Серіктің ұялы телефонның нөмірінде алмаған екенмін деп өз-өзімді сөктім. Сөйте тұра кейде ойланып қалатынмын. Маған не болды соншама? Бір көрген жігітті ойлай беріп, ол маған ештемеге уәде берген жоқ қой. Тіптен ол мені ұнатады ма екен, әлде жай ғана қырындап, ертесіне ұмытып кетті ме екен деген ой сан-саққа жүгірді. Бірақ
іштей оны ұнатып қалғанымды білетінмін. Бір көргеннен ғашық болу деген осы шығар деп ойладым. Оны көргім келіп, кездесіп қалғым келетін. Ойнақы сөздерімен жымиғаны, тап-тұйнақтай киінгені, үстінен қымбат әтірдің иісі шығып, көңіліңді ерекше масайтатындай еді. Көлігі де өзіне жарасып тұратын, қара көзілдірігін тағып алғанда құдды теледидардағы кинода ойнайтын заманауи актерларға ұқсайтын. Осылай жүргенімде ауылдан күйеуінен қашып ажырасамын деп екі баласымен жылап-сықтап артымыздан әпкем келді. Сөйтіп анам әпкеме де квота туралайтын болып жанымызда қалуына рұқсат беріп алып қалды. Әпкем келгеннен кейін біз Мадинаның ауласындағы 3 бөлмелі времянканы жалдап сонда көшіп кеттік. Мадинаға менің жанымда тұрғаным ыңғайлы еді. Ал маған Серіктің үйіне жақын тұрғанымыз жақсы болды. Тым болмаса оны сыртынан көріп тұрар едім. Бұл кезде әкем бір мекемеге ұста болып орналасқан болатын, ал әпкем орталық маңдағы бір кафеге ыдыс жуушы болып жұмысқа тұрды. Содан бір күні әпкеме ішкі сырыммен бөлісіп, ғашық болғаным жайлы айтып едім. Әпкем: «Жансая, сүйіп қалсаң, бақытың үшін күрес, ұялмай алғашқы қадамды өзің ақшасы» деп бар ақыл кеңесін айтты. Содан бір күні әпкем екеуміз кешкісін жай серуендеп жүргенге ұқсап Серіктің үй жағына бардық. Дарбазасынан ақырын сығалап қарасам, көлігі тұр екен. Мұны көріп қуанып кеттім. Жүрегім дүрсілдеп сала берді. Әпкеме ақырын ғана үйінде екен, қаладан келгенге ұқсайды деп едім. Әпкем үйлерінің телефон номерін біліп алайық, сосын хабарласасын деді. Әпкем сол көшедегі дүкенге кіріп, сатушы тәтеден Серіктің үйінің телефон номерін алып шықты. Сөйтіп үйге барғаннан кейін Мадинаның үйіндегі телефоннан Серіктің үйіне хабарластым. Ғашықтық сезімі ғой мені мұндай қадамдарға итермелеген. Оның үстіне анам да құлағыма құя беретін. Жақсы отбасына, жергілікті жігітке тұрмысқа шық дейтін. Содан тұтқаны әйел кісі көтерді. Анасы болар деп шамаладым. Амандасып, Серікті сұрап едім, ар жағына айқайлап шақырып жатты. «Секош, тұтқаны алшы, құрбыларының бірі хабарласып жатыр» деп шақырды. Серіктің даусын естігенімде тұла бойым біртүрлі шымырлап кетті. Амандық сұрасып хабарласқаныма таң қалмады, өйткені үйінің телефон номерін өзі бердім деп ойлап қалды. Сөйтіп кешке кездесетін болдық. Сол күні Құдай жары болып, атанам Қарақалпақстандағы үйі сатылатын болып, шұғыл жиналып түстен кейін жолға шығып кеткен болатын. Әпкем кешке кездесуге мені барынша дайындап, асықпай қыдырып кел деп шығарып салды. Серік көлігімен дарбазаның алдына келіп тұр екен. Барынша әрленіп, сәнденіп шыққан маған басымнан аяғыма дейін тамсана қарап қалғандай еді. Сөйтіп менің өтінішім бойынша Алматыны қыдыртуға қалаға алып шықты. Мұнда келгенімізге біршама уақыт болса да қаланы көрмеген едім. Алматы әсем қала, арман қала деп босқа айтпайды екен ғой. Көшедегі шамдардың жарықтары шағылысып, түнгі қала керемет, әдемі еді. Серік қаланы таныстырып келеді. Өзі сондай келісті жігіт, ойнақы мінезі, сөйлеген сөзі, әтірінің иісі адамды ерекше баурап алатын. Сол кеште алғаш рет жігіттің құшағын сезіндім, бірақ одан арға бармадық. Мен Серікке пәк екенімді және оған дейін ешқандай жігіт атаулыға саусағымның ұшында ұстатпағанды айтып едім. Ол түсінгендей болды. Сөйтіп сол кештен кейін кездесіп тұратын болып келісіп, мені үйге дейін әкеліп тастады. Келген соң әпкем кездесу қалай болды деп сұрап еді. Мен еш сырымды бүкпей барын айттым. Сонда әпкем: «Жансая, сен әлі 12-де бір гүлің ашылмаған. Өзіңше болып жолатпай қойсаң, ол саған үйлене қояды деп ойлама. Мұнда не көп қыз келіншек көп. Өзіне керегін басқадан ақ тауып алады. Мен Серік жайлы сұрастырып білдім. Артынан жүгіретін қыздары көп екен. Осы ауылдың серісінің біріне ұқсайды. Қалада қалыңдығы да бар дейді ме, общем, оны сүйсең бақытың үшін күрес деді. Сонда мен не істеймін деп едім, оған берілесің де аяғым ауыр. Мені аласың, болмаса анамның мінезі жаман, сені сотқа береді деп айтасың деді. Әке шешесі осы ауылдағы абыройлар үшін ұлдарын үйлендіреді сосын. Әкесі ар-ұят пен намысты жоғары қоятын тек дәулет екен, болмаса басқалай сүйгеніңе тұрмысқа шыға алмайсың. Оны қалыңдығынан тартып алуың қажет деген соң ойланып қалдым. Содан ертесінде кешке қарай көшеде серуендеп жүргенге ұқсап Серіктің үй жағын қарауылдадым десем де болады. Өйткені кешке қарай қалаға қайтамын деген болатын. Арада бір сағаттай уақыт өткеннен кейін дарбаза ашылып, ар жақтан Серіктің көлігі көрінді. Мен жалма-жан теріс бұрыла салып, жол жиегінде кетіп бара жатқандай кейіп таныттым. Тек сәлден соң ғана артқы жақтан көліктің жүріп келе жатқан дыбыс естілгенде артқа бұрылып қарадым. Әрине, Серік мені бірден көрді.
Сөйтті де жаныма келіп тоқтай қалды. Жаник, сәлем, кеше көшеде не істеп жүрсің деді. Мен көңілсіз кейіп танытып, әпкеммен ренжісіп қалып едім, үйге кіргім келмей, көшеде жүрдім дедім ұялмастан. Ал ол болса дереу көлігінің есігін ашты. Кел отыр, бір жерге барып асықпай отырып сөйлесейік деді. Сөйтіп мен әпкемнің ақылын тыңдап, сол түні Серікпен бірге қонақ үйде қалып қойдым. Ештемені ойламадым. Ғашығымның құшағында сезімге беріліп, махаббатқа мас болдым. Мен еш қарсылықсыз Серікке беріле салдым. Таңертең ол менің расында да таза екенімді көріп, көңіл күйі түсіп кетті. Жаник, сені таксиге салып жіберейін, ренжімейтін шығарсың, маған жұмысқа бару керек деп, селоға таксиге отырғызып жіберді. Мен болсам, бар ойым қайтсем де өзім ғашық болып, құлай сүйген жігітке тұрмысқа шығу еді. Серіктің отбасы анамның да көңілінен шығар анық еді. Ал Серік мені аяп жұбатпақ болып, көңілімді көтермек болып дәмханаға апарған болатын. Қайтарда үйге жеткізіп салмақ болып еді. Мен үйге барғым келмей тұр деген соң қонақ үйге апарды. Бір бөлме жалдап екеуміз сонда бірге болдық. Содан менің көңіл күйім тамаша болып үйге оралдым. Келе салып болған жағдайдың барлығын әпкеме баяндап бердім. Сөйтіп едім, әпкем енді ол жігітті осыңнан шығармақ. Қалайда соған тұрмысқа шығатын бол, ауылға келген сайын жанынан табылатын бол деп нықтап айтты. Сөйтіп мен Серік келген сайын ебін тауып кездесетінмін. Үйіне звондап, болмаса үй жағынан кездесіп қалғандай көлігінен түспейтін болдым. Осылай жүргенімізде арада бір айдай уақыт өткен соң аяғым ауыр екен білдім. Мұныма қатты қуандым. Сөйтіп Серіктің қаладағы жұмысына хабарласып, шұғыл келуін өтіндім. Осы аптаның соңында келемін дегеніне қарамастан шақырып алдым. Сөйттім де аяғымның ауыр екенін айттым. Сөйтіп едім, Серіктің түрі бозарып сала берді. Сөйтті де, Жаник, мен саған ешнәрсеге уәде берген жоқпын. Мен саған үйлене алмаймын. Ақша берейін, кеш болмай тұрғанда барып алдыртып таста деді. Көзімнен ыстық тамшылар домалап, омырауым су болды. Одан мұндай жауап күтпеген едім. Сонда мені сүймеген ме, әлде мені өзіне тең көрмеген ме? Ал бейкүнә шарана ше, тым болмаса оны да аямағаныма деп көз алдым тұманданып кетті. Сөйтіп қолындағы ақшаны жұлып алдым да, оңбаған екенсің деп көліктің есігін жұлқи ашып түсіп бара жатыр едім. Ол артынан, өзің емес пе маған жабысып, артынан жүгіріп жүрген деп жатқанда, екі қолыммен құлағымды тарс жауып, ызаға булығып жылап, үйге қарай жүгіре жөнелдім. Ол болса жанымнан су етіп, шаңдатып өте шықты. Теңселіп үйге әсер жеттім. Кіре сала төсекке екпетіне жата қалып, сол қолдап жылай бердім. Бұл кезде анамдар әлі ауылдан келмеген еді. Жаныма әпкем келіп, ай қызау, не болды саған деді. Мен жылаған күй әпкеме болған жағдайдың барлығын айтып бердім. Оған да ренжідім. Сенің ақылыңды бекер тыңдаппын. Енді не істеймін? Ойнап жүріп от бастым. Аяғым ауыр. Ал Серік болса алдыртып таста, үйленбеймін деп кетті. Не істеймін енді деп сол қолдай беріп едім. Әпкем, болды, соған бола жылап жатсың ба, онымен өзім сөйлесем, сен үндеме, осыдан көресің. Өзі-ақ келіп сені алып кетеді. Болды, жылама, барлығын өзім реттеймін деді. Мен көзім бақырайып қарадым да қалдым. Мұны естігенде қуана алмадым. Серік маған үйленгісі келмейді, демек мені жақсы көрмейді ғой деп әпкеме айта бастап едім. Әпкем, ой, қойшы соны, махаббат, сүю дегенді. Жезең мені сүйем күйем деп үйлендік емес пе? Соңында не болды міне? Ұрып соғып, мал қылып жібергісі келді. Әрең қашып құтылдым. Ал сенің жағдайың басқа. Сен сүйгеніңе тұрмысқа шығасың. Сенің махаббатың екеуіңе де жетеді. Оны алдап сулап өзіңе қаратып аласың. Бастысы отбасы жақсы болса болды деді. Үйлері үлкен, кең сарайдай, жағдайларды жақсы екен. Серігің ішпейді, білімді, тұрақты табысы бар. Осындағы талай қыздың арманы болған жігітке сен тигелі жатырсың, қайта қуанбайсың ба? Мен сен үшін жүгіріп жүрмін ғой деп ұрса сөйлей бастаған соң жарайды деп қоя салдым. Содан анамдар келген соң аптаның соңында әпкем менің ым-жымымды білдірмей үйден шығарып салды. Дарбазадан шықсам Серіктің көлігі тұр екен. Алайда рөлде басқа жігіт отыр. Мен оны көре салып тоқтап тұрып қалдым. Көліктің артқы есігі ашылып, мен мұндамын, бері кел деген Серіктің даусы естілді. Ақырын барып қарасам, Серік отыр. Ішіп алған, қызу екені көрініп тұр. Оның мұндай түрін алғаш көрдім. Содан артқа шегінер жол жоқ, жанына жайғастым. Содан көлік орнынан қозғалып, Серіктің үйіне қарай емес, орталық жаққа қарай кеттік. Сол кеште Серік 2-3 көлік сыныптастарымен әбден тойлатты. Сөйтіп таңға жуыққана үйіне апарып, анасы мен туыстары басыма ақ орамал жауып, келін етіп түсіріп алды. Алайда бақытым ұзаққа созылмады. Мұндай жолмен жеткен бақыттың қайтарымы ауыр болады екен. Күйеуім беташар болған күні басы ауырып, мүлде көңіл күйі болмай жүрді. Кешке қарай алғашқы неке түнімізде де достармен бірге кетіп қалды. Содан таң ата бірақ келді.
сөйтті де түске дейін жатып ұйықтады. Тіпті маған көңіл бөліп сөйлеспеді де. Мен өз қатемді түсініп, шыдамдылық таныттым. Бірақ осының барлығы көңіліме ауыр тиді. Алайда келін болып түскен жерім жақсы еді. Ата-енем адал, жанашыр, жайлы жақсы жандар. Ал үлкен қайнағам отбасымен Астанада тұратын. Кенже қайныным жақында жоғарғы оқу орнын бітіріп, жаңадан жұмысқа орналасқан. Күндіз үйде енем екеуміз ғана қалатынбыз. Келін болып түскелі басымнан орамалым түспей үлкендерге сәлемімді салып, осы үйдің бар шаруасын дөңгелетіп алып кеттім. Ерте тұрып сиыр сауып, сүтін пісіріп, тауықтарды шығарып, жаңа туған жұмыртқамен таңғы неше түрлі дәмді тағамдарды дайындап қоямын. Үй ішінде жылан жылағында етіп тазалап қоям. Ауланы да сыпырып сиырып, сарайдың ішіне дейін таза ұстадым. Тек күйеуім екеуміздің арамызда бір салқындық болды. Түнде бір төсекте жатқанымызбен күндіз бөтен адамдардай болып жүретініміз. Ол маған үйленгелі қаладағы жалдамалы пәтерінен кетіп, жұмысты үйден қатынап істейтін болды. Алайда кей күндері жұмыс көп, кеш болып кетті. Жанымдағы жолдастарымдікінде қонып қалам деп қалада қалып қоятын. Сондай кездері түнімен ұйықтай алмайтынмын. Үнсіз ғана көз жасыма ерік берем. Оның бұрынғы қалыңдығын ұмыта алмай, соған барып жүргенін ішім сезетін. Алайда сыр бермеуге тырысатынмын. Екеуміз жаңадан танысып жүргенімізде Серіктің ұнатып кездесіп жүрген қызы болған екен. Алайда ол Серіктен 4 жас үлкендігі бар және ажырасқан келіншек болған соң анасы қарсы болған көрінеді. Бірақ сонда да Серік ата-анасын жасырып, сол келіншекпен кездесіп жүретінге ұқсайды. Маған үйленгеннен кейін де сол келіншекке барып жүреді екен. Оны мен Серіктің ұялы телефонынан, екеуінің бір-біріне жазып жүрген хабарламаларынан көріп қалдым. Сонда да күйеуімді сүйетіндіктен ол жайлы сөз қозғамайтынмын. Арамыз одан ары суып кетер деп қорқатынмын. Сондайда менің көңіл күйімді енем сезеді де бірде маған: "Қызым, сен көп қамыға берме. Құдай қаласа сәбиіңді қолыңа алғанда Серік әке атанып, бар жауапкершілікті сезінетін болады. Әлі-ақ сені жақсы көріп кетеді" деп көңілімді жұбататын. Сөйтіп межелі уақытым жетіп, шекесі торсықтай Серіктен аумайтын ұл босандым. Ата-енем ұл немерелі болғандарына қатты қуанды, өйткені үлкен абысынымда 5 қыз болатын. Алғаш рет енеммен барып өзеге түскенімде ақ ұл деп айтқан болатын. Содан бері ай сайынғы дәрігер қабылдауына ата-енем көліктерімен апарып әкеліп жүретін. Роддомға да сол кісілер апарған еді. Ал күйеуім үнемі жұмыста, қолы тимей. Тіпті босанғанымда да 3 күннен кейін шығарып алуға бірақ келді. Сол кезде медбике ұлымызды қолына ұстатқанда күйеуімнің көзіне жас алып ерекше толқығанын байқадым. Содан бері енем айтқандай күйеуім күрт өзгерді. Күнде кешкісін жұмыстан үйге ерте келетін болды. Кіре салып, памперсі бар ма, влажный салфетка, сүті бар, айтқан затымның барлығын алып келетін болды. Маған да қарым-қатынасы өзгере бастады. Жар төсегімізде бұрынғыдан ыстық бола бастады. Мені өзі жақын тартып, мейірлене құшып, еркелететін болды. Алғашқы кездескен кездегі Серіктің қалпына түсе бастағанда еді. Мен ұл тапқалы айналамдағылардың барлығы мені алақандарына салып, ұлымды қолдан қолға алып, құйрығын жер истеткізбейтін еді. Демалыс күндер біз ұйықтап жатқанымызда енем ақырын бөлмемізге кіріп, ұлымызды алып кететін. Сөйтіп, атам екеуі орталарын алып, шүлдірлесіп, еркелетіп ойнатып отыратын. Мен нағыз бақытты осы кезде сезіне бастадым. Ұл тудым деп күйеуім мені жақсы көреді. Ата-енем алақандарына салып отыр деп дәрежем көтерілгендей еркінси бастадым. Оның үстіне анам мен әпкем жиі келдіп: "Сен осы үйдің болашақ қожайынсың. Күйеуіңді енді ашсаң, алақаныңда жұмсаң, жұдырығыңда ұста, сүмірейіп жүре берме. Анау ата-енең айтып сөйлес. Осы ауылдың бас жағындағы жерлерін бізге жарты бағасына сатсын. Құда-құдағаймыз ғой, әлі не жер аламай, не үй сала алмай жүрміз. Сені күйеуге беріп, жергілікті отбасында тілің ұзын болып жүрсін деп жасауыңа, бесігіңе қайынша ақша жұмсадық. Құдалықта жасап, енеңе алтын тағып, кет кигіздік. Үй мен квотаның біраз ақшасын жұмсақ тастадық. Жалдамалы пәтерде ай сайын ақша төлеп, одан қалса ішіп жейтініміз бар. Жақсы жерге тиіп алып, не ішем не жеймін деме, бізді мүлде ойламау жатсың мынау" деп келген сайын міндет қылып миымды ашытып кететін. Содан мен ақырындап жер туралы күйеуіме айта бастадым. Ол басында үнемейтін. Кейін: "Жансая, ол жерде әкем маған алып қойған. Бұйырса Талғат үйленсе, сол жаққа үй салып бөлек кетеміз. Былтыр ғана биік етіп үлкен үйдің фундаментін қойып қоршап қойдық. Енді үйді бастаймыз. Оны қалай сатамыз сенің әке-шешеңе? Әкем өлсе де келіспейді. Басқа жақтан арзандау жер қарасын" деп кесіп айтты.
Даудың басы Дайырабайдың көк сиыры дегендей, отбасымыздағы келеңсіздік осы жер мәселесінен басталды. Анама түсіндіріп айтсам да түсіне қоймады. Сен бізді ойламайсың, байға тидің, болды, жағдайың жақсы, не ішем, не кием демейсің, үй жайың бар, жылы үйде жатырсың, байыңның қойнында деп қатты айтатын. Анамның мұндай сөздері көңіліме қатты тиіп, жүйкемді жұқартып жіберетін. Амал жоқ, іштен тынып жүре беретінмін. Сөйтіп ұлымның 1 жасқа толған туған күнінде анам шарапқа қызып қалып, баяғы жер мәселесін қозғап, атам екеуі елдің көзінше сөзге келіп қалды. Содан анам ренжіп, әкем екеуі кетіп қалды. Сол кезде атам қай-қайдағы қаңғып келгендерге басындырып қоймаймын, әркім өз орнын білсін деген сөзі жүрегіме қанжардай қадалды. Атам бұлай айтады деп ойламап едім. Ол кісі де аздап ащы судан ұрттап алған болатын. Қызып қалдым, ашуландым, әйтеуір осылай қатты айтып жіберді. Содан мен ренжіп бөлмеме кіріп Серікке дүрсе қоя бердім. Атамның бізге тіл тигізгеніне қатты көңіліме алып, одан қалса баяғы Серікке деген өкпе ренішімді есіме түсіп, эмоциямен ашуға бой алдырып, мен де Серікке аузыма келгенді айтып, ұлымды алдымда ата-анамның соңынан мен де үйден шығып кеттім. Артымнан Серік шығып, баламен қайда барасың, түн ортасында тоқта дей беріп еді, алдымнан әпкем кіріп келді. Сөйтіп ол да ата-анамызға бізге тіл тигізіңдер деп мені жұлқылап алдына салып алып кетті. Ата-анам мен тұрмысқа шығып кеткеннен кейін де Мадинаның времянкасын жалдап тұрып жатыр еді. Әпкем менің орныма үйінің қызметін жасайтын. Анам жылап барғаннан кейін әпкем ашуланып біздікіне келген екен. Тура сол мезетте мен де Серікпен ұрсып үйден шығып бара жатқан болатынмын. Сөйтіп әпкеммен бірге мен де Мадинаның үйіне кетіп қалдым. Ата-енем үнсіз қарап қала берді. Серік жұлқынып бірдеме деп жатыр еді. Енем мен қайныным, қойш Серік, ашу басылған соң қайтып келеді ғой деп әрі қарай үйге алып кетті. Содан үйге келсем, анамның зәрі бетіне шығып ашуланып отыр. Мені көріп, әке шешеңе тіл тигізіп жатқанда қалай ғана қарап отырар екенсің деп едім. Намысың бар екен ғой, артымыздан келіпсің. Осыдан қарап тұрсын, көрсетем мен оларға. Немересін бір көруге зар қыламын. Енді бармайсың ол үйге деп дірілдеп ашуланып маған әбден сөйледі. Сөйтіп ертесінде анам көрші ауылдан бір үйдің времянкасын сөйлесіп, жалға алып Мадинаның үйінен шұғыл көшіп кеттік. Тек әпкем сол жұмысында істей беретін болды. Сіңілім де сол ауылдағы үйреніп қалған мектебінде жоғары сыныпта аяқтаймын деп қатынап оқитын болды. Сөйтіп, бір-ақ күнде шаңырағым шайқалып ортасына түсті. Мен ол кезде тым жас едім. Анамның ықпалынан әпкемнің сөзіне шыға алмадым. Арада 3 күн өткен соң артымнан алып кетуге күйеуім келді. Сол кезде анам аузына келгенін айтып ұрсып, қарғап сілеп қуып жіберді. Тіпті ұлымызды да көрсетпей қойды. Сонан кейін де Серік 2 рет келді. Соңғы рет келгенде үйде ешкім жоқ еді. Ұлымыз ұйықтап жатқан болатын. Дарбазадан шығып екеуміз біраз сөйлестік. Жансай, ашуың тарқаған шығар, жүр үйге алып кетейін. Ұлымды қатты сағынып жүрмін. Атасы мен апасы да сағынды. Әкем сол айтқанына қатты өкінеді. Баламызды ойласаңшы дегенде, іштей жүрегім ауырып, көңілім босап, Серікпен бірге кетіп қалғым келді. Осы кезде әпкем келіп қалып, мені үйге жұлқылай кіргізіп жіберді де, ол да тура анам секілді Серікке аузына келгенін айтып ұрсып, дарбазаны құлыптап қойды. Кейін анам келіп Серікке шығып сөйлескеніме маған ұрысты. Сол күні жаным күйзеліп кетті. Күйеуімді қатты сағынып жүредім. Оған қайтқым келетін, оны қимайтынмын. Ашуға бой алдырып кетіп қалғаныма қатты өкіндім. Алайда сол баяғы анамнан қорқып, солардың ықпалынан шыға алмай жүрдім. Сосын арада біраз уақыт өткеннен кейін қайныным үйленді деп естідім. Содан кейін үлкен бастарын иіп, ата-енем келді. Немерелеріне киім-кешек, тәттілер алып келіпті. Мені алып кеткілері келіп еді. Анам мүлде көкірегін керіп, шайпауызданып көргенсіздік танытып, тағы да аузына келгенін айтып ұрса бастады. Қаңғып келгенді көрсетем сендерге, далада жатқан қызым жоқ. Немерелеріңді көруге зар боласыңдар, оларды өзім-ақ бағып алам. Сендерден де жақсы тұратын боламыз, көресіңдер әлі деп. Алып келген заттарын беттеріне қарай лақтырды. Содан кейін олар мүлде келмей қойды. Серік те сол кеткеннен артымнан қайта келмеді. Мен ендігі күйеуімнен үмітімді үзе бастадым. Сөйтіп, балаңды маған таста да жұмысқа шық деді. Содан мен орталық базарға көкөніс сатуға саудаға шықтым. Сөйтіп базардағы жанымда тұратын сол ауылдың келіншектерінен сұрасам, қалаға кетіп қалған екен. Осы кездері өзімнің ойланбай істеген әрекетіме қатты өкіне бастадым. Мен Серікті артымнан келе береді, баласы үшін 100 рет келсе де анамды көндіріп алып кетеді деп ойлайтынмын. Уақыт өткен сайын бар үмітім жылтылдап, сөне бастаған оттай болды. Осылай басымдағы бағым бұлбұл ұшты. Мұң мен өкініш сезімі күн өткен сайын өзегімді өртеп, жаным жай таппай, іштей қатты қиналып жүрдім. Бірақ амал қанша, менің құжатым дұрыс болмағандықтан Серікпен заңды түрде некеге тұрмаған едік.
Мен өзім кеткендіктен оған ешқандай шарт қоя алмадым. Сыртым бүтін, ішім от болып жанып күйіп қала бердім. Өмір өз ағымымен жүріп жатты. Ұлым өсіп келе жатты. Оған қараған сайын күйеуім есіме түсетін. Құдды әкесінің аузынан түсіп қалғандай еді. Осылай жүргенімде бір күні әпкем қалаға кететін автобекетте Серікті көргенін айтты. Такси тұрағынан бір қызды күтіп алып, бетінен сүйіп, қолынан ұстап, көлігіне отырғызып кетіп қалыпты. Мұны естігенде жүрегім алап ұртып, ішім от болып күйіп кетті. Сосын және бір күні сіңлім, бүгін сабақтан қайтып келе жатқанымда Гүлайдың дүкенінде жездемді көрдім. Жанында шашын жайып алған әдемі бір қыз бар. Қаланың қызы секілді, екеуі қол ұстасып алып сөреден үлкен коробка шоколад сатып алды. Жездем мені көрсе де көрмегенсіп жанымнан өтіп кетті. Сөйтіп әлгі әдемі қызға көлігінің есігін ашып отырғызып, артта қарап тұрған маған жымиып бір қарады да көлігіне отырып кетіп қалды дейді. Қызғаныштан ішім оттай лаулады. Түрім түтігіп кеткен болу керек. Сіңлім маған қарап, әпке, саған не болды? Жездемді әлі де жақсы көресің бе, ұмыттым деп едің ғой. Түрің бұзылып кетті деп жатыр еді. Мен орнымнан атып тұрдым да сыртқа шығып кеттім. Сөйтіп үйдің артына барып, отыра қалып солқылдап жыладым. Басыма қонған бағымды бағалай алмадым. Сүйгеніме қолым жетіп еді, оны үркітіп, ұшырып алдым деп қатты жүрегім ауырды. Содан бері өмірімнің мәні жоғалғандай еді. Тек ұлым үшін ғана өмір сүретіндей едім. Тіршілік етіп, осы баламды ел қатарлы өсірсем дейтінмін. Үмітім өшіп, тағдырыма мойын сұнып, күйеуімнен күдерімді үзе бастағанда бір күні базарда кездейсоқ Серікті көріп қалдым. Екеуміз бір-бірімізге қарама-қарсы жолығып қалдық. Жүрегім дүрсілдеп, кеудемнен шығып кетердей, аяқ-қолым дірілдеп, қатты толқыдым. Ол да мені көре салып кілт тоқтап қалды. Сөйтіп артқа шегінуге қысылды ма, жаныма келіп амандасты. Мен де ішкі күйімді білдірмейін деп, ернімді жыбырлатып қана саулық сұрасқандай болдым. Бір байқағаным, күйеуім жүзі ажарланып, толысып, бұрынғысынан да сымбатты болып көрінді. Алғаш сұраған ұлымыздың жағдайы еді. Сосын, Жансая, мен ұлымды тастаған жоқпын, оны бір сәтте есімнен шығарғаным жоқ. Тіпті күнара сыртынан бақылап, қарап жүрем. Әрине мұны сендер білмейсіңдер. Ұлым кейін ес білгенде мені сұрары сөзсіз. Сол кезде мен жайлы жаман сөз айтпағаныңды қалаймын. Өйткені барлығына кінәлі өздерің. Шешең мен әпкеңнің сөзіне еріп қайтып келмей қойдың. Осыны да түсіндіріп айтарсың. Ал қазірше баламның бағына аман бол, дегенмен оны дүниеге әкелген анасың. Ал мен бүгін үйленгелі жатырмын дегенде біреу төбемнен суық су құйып жібергендей болды. Сасқанымнан кімге деп сұраппын. Сөйтіп едім, ол маған таңдана қарады да өзімнің адамымды таптым. Барлық жағынан ұнатып, сүйген жақсы бір жанға деді де, қош болып тұр, ұлыма бірдеңе қажет болып жатса, мені қайдан табатынды білесің деп қош айтысып кете барды. Мен сол жерде оның артынан қарап состиып тұрдым да қалдым. Сонымен Серік жергілікті жердің сұлу да білімді қызына үйленді. Сол күні қалыңдығын алып келуге барғалы жатыр екен. Сөйтіп, 2 күннен кейін орталықтағы тойханада дүркіретіп тұрып той жасады. Ер адам солай екен ғой, қатын жолда бала белді дегендей, менімен ажырасып кеткеннен кейін көп ұзамай-ақ үйленіп алды. Ал мен болсам бейкүнә баламның обалына қалып, оны әке мейірімінен ада қылдым. Онымен қоса ажырасқан келіншек деген атаққа ие болдым. Осының барлығы маған өте ауыр тиді. Жүкем сыр беріп, күйеуім үйленгенде басымды көтере алмай ауырып жатып қалдым. Осы кезде анам түк болмағандай, тағдыр ғой Жансая, пешенеңе жазғаны осы шығар деп мені жұбатпақ болғанда қатты ызам келіп, барлығына сіздер кінәлісіздер, ұлым екеумізді бақытсыздыққа душар еттіңіздер, жап-жақсы отбасымнан, сүйген адамнан айырдыңыздар, сіздің жалған намысыңызбен нам піскен көкірегіңіз кімге керек еді деп. Өз-өзімді ұстай алмай, анам мен әпкеме қатты-қатты айтып тастадым. Сөйтіп едім, анам үндемей қалды. Ал әпкем болса, немене сонша долданасың, өзің емес пе балаңды алып жетіп келген? Немене сол Серіктен басқа жігіт құрып қалыпты ма? Жап-жас әдемісің, сонша күйзеліп не болды? Саған да біреу табылар, болды енді өзіңе кел, есіңді жи. Апама немене баждаңдайсың? Балаңа қарап өсіріп отыр, есіңді жиып жұмысың істе деп алдымен өзімді кінәлап шықты. Содан әпкеме дауа жоқ екенін түсініп, көз жасымды сығып алып орнымнан тұрып, жүгіріп ойнап жүрген ұлымның бетінен сүйдім де базарға саудама кеттім. Жол бойы өз-өзіме келе алмай, бүкіл жер дүниеге сыймай, қатты жүрегім ауырды. Мен отырған таксидің жүргізушісі жас жігіт айнадан маған қайта-қайта қарап, қарындас, бір жеріңіз ауырып тұр ма, сізде барлығы жақсы ма деп сұрап еді. Өз-өзімді ұстай алмай, еңкілдеп жылап жібердім. Сөйтіп ол сасқалақтап қалды. Сөйтті де жол жиегіне тоқтап, қарындашыламаңыз, не болды, сізге ауырып отырсыз ба, әлде бір жақыныңыздан айырылып қалдыңыз ба деп, бөтелкедегі суын ұсынып шырпыр болды. Мен өксігімді баса алмай судан аздап ұрттадым да, я
ең жақын адамынан айырылып қалдым деп едің. Шопыр жігіт иманды болсын, сабыр сақтаңыз деп жатыр. Өзі бір көңілі жұмсақ, жанашыр адам екен. Содан есімді жиып, әлгі жігітке рахметімді айттым. Ол болса телефон номерін беріп, бір көме қажет болса хабарласыңыз деп есімін айтып танысып қалдық. Сөйтіп мені базарға дейін апарып салды. Жол ақымды да алмады. Содан кейін көңілім аздап орнына түскендей болды. Өмір өз ағымымен өтіп жатты. Жанымдағы Серіктің ауылының келіншектерінен ол жайлы жаңалықтарды естіп отыратын болдым. Серік үйленгеннен кейін көп ұзамай ұлды болыпты. Содан әлгі даулы болған жерге үлкен үй салып, әйел екеуі сонда еншілерін алып бөлек шығыпты. Мұны естігенде және көңілім бұзылды. Серікпен ажыраспағанымда сол үйге мен көшіп барар едім, мүмкін және балалы болар ма едік. Енді менің орнымда әлгі сұлу, білімді әйелі Серігімнің жанында бақытты ғұмыр кешіп жатыр. Енді ол менікі емес, ана әйелін құшақтап ұйықтайды, соны сүйіп аймалайды деген ойлардан көкірегімді қызғаныш кернеп, өкініштен өзегім өртенді.